қатарластарымды көбінесе көрем, PlayStation-да жүреді. Барлығы сұрайтын сұрақ көп, неге тастадың, неге оқи бермеді. Өзің көрсеттім, мына жігіт мына 60 мың теңге табады. Есім Нұрбек болады. Қазір 3-ші курс Сапаев университеті, яғни бұрынғы политех, мамандығы mechanical engineering, яғни ағылшын тобында оқығандықтан бізден солай айтады. Ал былай қазақша айтқан кезде ол бұрынғы машина жасау. Алманға осы 26-шы ағымда келген болатынмын. Бизнес бастауға келіп оқыған болатын. Ол кезде досым екеуміз кішкентай ғана интернет-магазин бастағанбыз, кітап сату бойынша, Казбук деген. Сол кезде мысалы айлық табысымыз бізде 20-25 мың болатын. Сосын барып осы жерге қарай келіп, және де қосымша маркетологтың мамандығын меңгеріп алып, жаңа екі айда табысымды бірден 120-130-ға дейін көтеріп алдым. Кейін барып осы каникул ішінде сол 150-200 аралығында көтеріп жүрген. Сабақпен бірге қоса. Мен осы Алматыға келген кезде ата-анама айтпаған болатын, осы жерге қарай келе жатырмын деп. Себебі бір шетінен ғылыми жобаны бастап кеткен болатынбыз куратормен бірге. Сол параллельно мысалы среда, суббота осы бизнес бастауға келетін болсақ, қалған күндерім бәрін жаңағы жобамен де айналысатынбыз. Кедергі еш нәрсе болған жоқ, қайта наоборот тура сол моментте өзімде ағылшын тобына да көшкен болатынмын, қайта сабақ деңгейі менде бірден жоғарылады. Ненің себебі не? Себебі осы жерде мысалға былай айтқан кезде қарапайым тілмен мысалға кез келген есепті шығару үшін белгілі бір формулалар беріледі. Тура сондай секілді формула осы жақта да болады да. Нормально өмір сүру үшін, нормально табыс табу үшін міне осындай осындай жаса, соны алып жасайсың деген. Тура есепте де сондай. Уақыт үнемдеу бастау. Алдында да өзім жылдық мақсаттарым болатын, жыл сайын 100 кітаптан оқу. Мысалы тура сол бойынша қазір де келе жатырмын, енді құдай қаласа осы жазға қарай 100 кітап өзі толады. Сол бетінен білмеді, егер де осы видеороликті бәлкім туысқандарым көріп қалса, болмаса ата-анам өзі көріп қалса, ондай білетін болады. Жоқ, ұрыспайтын болады. Бұрында да мысалы бір шетінен былай достарына қарайсың, мысалы кішкентай ғана жұмыс жасаса да былай қызығатынсың, себебі өздері тауып өздері қыдырады, болмаса жаңағыдай ұнаған кітаптарын заттарын алатын. Ал сен там ата-анадан сұрайын десең, ол да болмайды. Кейде болады мысалы кейбір студенттер жақсы оқымаса стипендиядан құлайды, ол кезде мүлдем ноль болады да. Ал мына жерде мұғалімдер де білмей қалды. Но бірақ достарым біліп жүрді, келген мысалы осы политехте оқыған алдыңғы ағымда осы бітірілген 30-шы ағым қателеспесем бір досым да келіп оқып кетті. Сонымен қатар осы жазда да келіп оқымақшы. Досым қалай оқыды? Досым жақсы оқыды, ол да кішкентай интернет магазинін аштыпты. Өзім тағы да бір танысымен қосылып ол жерде дуке парфюм сондай сатып. Мына оқуын бітірген қанша уақыт бар? Әлі бір жыл. Сонымен бітіргеннен кейін сол алып жатқан мамандығыңмен жұмыс әрине екеуін де қосуға тырысамын, себебі осының алдында мысалы тек қана шейін білім болып жүрсе там бұл жерде келіп монетизация үйрендім, яғни таза ақша табу, өзім білімді ақшаға айналдыру. Қарапайым мысал ретінде келтірейін, алдында бір былай айтқан кезде оқу жүйесін ұбытға оқу дайындық жүйесін ойлап тапқан болатын, ыңғайлы болады мақсат қою арқылы. Сөйтіп барып соны алып жаңа тестировать етіп көрдік бір 50-60 оқушыда. Сөйтті монетизация сол жерде бірден жасадық, жаңағыдай білім беру орталығына қарай келдік, осындай осындай дедік, ұнады оларға, презентация жасаған, сөйтті көрейік деді. Ол мысалы алдында да тестіленген жоқ едім, бірақ оқушыларға да былай айтқан кезде құлақтан тепкен, бір айдан кейін сендерде там 30 балл көтеріледі деп. Сөйтіп барып енді уақыт өтіп келді, сөйтіп барып қараған кезде енді пробныйларын көреміз ғой, қанша балл көтерілді. 30 балл, 25 балл, минимум 12 баллға көтерілген болатын, сөйтіп ай сайын. Ал мысалға шыны керек кәдімгі мықты білім беру орталығында келіп там 3-4 ай, жарты жыл, болмаса бір жылын жүріп мүлдем балл көтермейтін балалар болған. Оны мен өзім оқыған кезде де көргем, және де кейін мысалы таныс інілерім бар, болмаса достарымның інілері, қарындастары бар, солардан көріп байқайтын. Енді арман мақсатым осы инженерлік мамандық бітіргеннен кейін сол бірге там бизнес ашу, болмаса жаңағыдай зауытқа барып қалай айтсам управленческое дело қосылу. Әрине таза ақша табу мысалы ешкімді сыртынан өсектемеу, ол әрине бұрында да болатын, бірақ бұл жерге келіп жаңағы бәрін естіп көргендіктен оның бәрін нық бекиді да. Және де сонымен қатар мысалы біз көбінесе кумирларды жаңағы шетелден іздейміз ғой, бірақ егер де жаңа еңбектердің бәрін оқысақ мысалы Әлихан Бөкейханов бірнеше тіл біледі мысалға да, айлық табысы мынандай болатын, соның бәрін көргендіктен сыртқа қарай қарамай осы өзіміздің былай айтқан кезде свои реалии дейді орыстар, тура сондай жерден іздеп
Мысал ретінде адамдар үлкен. Әлемдік тұлғалар өзімізде бар. Мен есімім Гүлжанар. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің қаржы мамандығын екінші курс студентімін қазіргі уақытта. Осы Алматыға оқуға түскеннен кейін, қаржы мамандығын оқығаннан кейін, бірінші курс бітіргеннен кейін түсіндім. Тек сол университеттегі теориямен жүре берсе, мен просто жалақыға жұмыс істейтін болып қалатынды. Сөйтіп осылай іздеп жүргенде, осылай бизнес бастауға жолықтым. Екінші курста келіп осы 28-ші ағымда оқыдым. Не түрткі болды? Әкең, шешең, құрбыларың өзіңіз демеден болды? Бұл жаққа келгенде еш түрткі болғанда, ешкім түрткі болған жоқ, өзім рекламадан шығы. Жаңғы сияқты енді зерттен оғы бітіргенің кейін қанша бірінші жалаққа тұрады екен, қайырға жұмыста тұрады екен. Сол зерттеу барысын қалай екен бітірген балалар, адамдар қандай жалаққа? Мысалы, қаржы деген енді элитный мамандық деп көбі қызығып түседі, бірақ грант аз болғандықтан көбі платный бала университетте оқиды. Қарасам, көбісі банағы шетелде оқығандардың өздері де мықты жұмысқа орналаса алмайды екен бұл мамандық бойынша. И сұраныс та азайып бара жатыр екен да. Өйткені не бәрі осы мамандық элитный деп күшті деп оқи береді. Мамандар көп, сұраныс азайып бара жатыр. И 4-ші өндірістік революция кезінде осы банкте жұмыс істейтін адамдардың саны қысқарады деген естігенде менде қорқыныш пайда болды. Банкте банкерлер емес, ол жақта тек қана топ менеджерлер қалады да, қалғанын бәрін роботтар атқарады деген естігенде. Сонымен қазір не істеп жатырсың? Қазіргі кезде болашақтың мамандығы маркетингті меңгеріп, соның ішінде копирайтингті меңгеріп, қазіргі кезде командада жүрмін. Сол ұлттық университетте маркетинг мамандығы да бар ғой. Соған ауысу меніңде жоқ па? Жоспарыңда, өйткені маркетинг ұнай ма қазір саған? Копирайтинг, маркетинг, бұл аймақ қазір айналысып жатыр? Негізі, мектепті бітірген кезде мен негізі маркетингке түсем деп ойлағам. Бірақ қараған кезде ол программалар ескі болды да, ол жақта бітіріп кеткен адамдар жақсы маркетолог болмағанын көрдім. Сосын, ладно деп қаржыға түсе салдым. Қазір қайтадан маркетинг ауысу? Жоқ, ол жақта маркетинг ескі білім, ол жақта үйрететін маркетинг. Қазіргі интернет-маркетингтің құралдарын үйретпейді ол жақта. Біз сол дисциплинаны оқыдық. Қандай мамандықты енді алғансың? 3 жылдан кейін бітіресің бе? Иә, 2 жылдан кейін бітіремін. 2 жылдан кейін бітіресің. Қандай жоспар бар? Бітіргеннен кейін сол менде бұрын алаңдаушылық болатын еді. Бітіргенде не істеймін деп қазір алаңдамаймын, яғни осы жаққа келіп командаға қосылып жатқаннан кейін бизнес таңдап копирайтинг сол маркетолог боласың, интернет-маркетолог заманауи құралды меңгерген. Ал енді ана универдегі оқуында бір диплом алып, ата-ананың көңілін. Ата-ананың көңілін шығын ғой, оқу. Көңілін тыныштан тұрғыш. Қызымыз кейін ұзатқан кезде бұл дипломы бар. Солай ма? Негізі қатарластардың бәрі солай десем де болады. Ожидание реальность дейді ғой. Күшті деп келеді, бірақ ондай ойлағандай болмайды. Сондықтан да ата-аналар үшін, көңіл үшін шыдап жүреді. Бәрі қазір көздері ашық, интернетке кіреді, YouTube-ты көреді, Google-ды көреді, қандай мамандықтар бар, қай мамандықтар жоқ, қайсы қанша табыс тауып жатқанын көргеннен кейін көңілдері су сепкендей басылады ғой. Алып жатқан білімдері заманның талабына сай емес екенін білгеннен кейін. Енді сен ертерек ояндың, сол үшін қуаныштымын. Қазір немен айналысып жүрсің, табысың қандай? Қазір интернет-маркетингпен айналысам, біріншіден, екіншіден осы өзім сияқты студенттермен, Казгуда осы оқиды студенттермен бірігіп бірнеше жобаларды бастап жатырық, бірақ олардың бәрі әлі тестіленуде. Негізінде осы игерген құралдардың арқасында мен кез келген бизнесті жүргізіп кете алатыма сенімдімін. Нақты қандай ой түйімен шықтыңыз? Сен қаяғында оқыдың? 28 оқын. Нақты не түсініп, не өмірге деген көзқарасыңыз? Нақты не өзгерді? Ең басты алып шыққан бір инсайтын жаңалық қандай? Ең басты алып шыққан инсайтым ол бизнесті бастау үшін ондай мықты құрал, сиқыр керек емес, қаржы керек емес, таныс керек емес екен. Барлық адам біреу істеген нәрсені, біреу жасағанды, біреу жасай алатыны маған үлкен инсайт болды. Қанша ақшамен бастады бизнесті? Бизнесті нөлден бастадым. Нөлден бастады, ешқандай жоқ? Ешқандай. Тек қана біліміне сүйенді? Иә, ешқандай таныссыз, ақшасыз нөлден бастадым. Енді ары қарай жоспарлар қандай биылғы жылға? Биылғы жылға осы
20-30 ағымнан бастап осы кооператив бойынша бағлан қасында спикерлікке шығып жүрдім. Осы ағымда тоже шығатын болып жатырм. Соны дамытып, Қазақстандағы номер бір кооператор болғым келеді. Қазақстанда негіз кооператив нарығы көбінесе бос жатыр, соны игерсем деймін. Шетелге де шығып деген сияқты. Сосын бизнес-тренер болғым келеді. Басқа қазақтардың мысалы бизнесін жүргізуге, кәсіп жүргізуіне көмектессем деймін. Сен жастарға арасында жүрсің ғой, мына орыс тілді нарық пен қазақ тілді нарықтың арасында айырмашылық бар ма? Мысалы, шетелден келіп жатқан тренингтерді көреді. Мына орыс тілінде білім алып жатқандар, орыс тілдегі кооператорлардың деңгейі мен қазақ тілдерінің деңгейі арасында қандай айырмашылық бар? Орыс тілдегі кооператор. Білімнің бәрі орыс тілінде ғой, қазақ. Шынын айтқан қазақтар қазақша білмейді, қалып қалды ғой. Иә, қазақша білім негізі көбінесе ескі білім ғой. Ал орыс нарықты қазір кімдер ұстап отыр қазір? Қазіргі нарықты көбінесе біздің нарықты орыстар ұстап жатыр. Ал орыстар болса, олар басқа шетелден бірдеге бір копировать етеді да, ал біздікілер олардың ескі құсқысын копировать етеді. Қазақтың жастары қазір немен айналысып жүр деп, немен айналысып жүр сонда? Нарықтың бәрін орыстарға байланыстырып жатыр. Қазақтың жастарын көбінесе мен өзім қатарластарымды көбінесе көрем. PlayStation-да жүреді, сондай игровой клубтарда сондай да жүреді көбінесе. Жатақханада жатады деген сияқты көбінесе ондай кәсіпке көп қызығушылықтары жоқ. Болса да, иә. Суға ағып жатыр уақыт. Иә, уақыттарын суға ағып жатыр. Өте өкінішті, сен солармен былай әңгімелесіп айтасың ба, сен істеп жүргенді көре ме? Менің істеп жүргенімді көреді, бірақ оларға ол нереальный сияқты болып көрінеді да. Айтқаным сен. Сен тура қасында бір ауамен демалып, бір жерге қонып жатқан адам, сенің табысыңның бар екенін кішкене қалтаңа пайда бола бастаған, білім пайда бола бастаған байқайды ғой. Байқайды, иә. Бірақ ол ойлайды, мен көбінесе қатарластардың алды болдым да. Содан ойлайды, сенің мінезіңнен сондайсың. Талантсың, иә, талантың бар сенің. Әке шешең бизнесмен айналысқан ғой деген сияқты ойлар пайда болады олар. Сылтау. Иә. Сен бұрыннан тегін еңбеген деген сияқты. Сен қолынан келеді, бізден келмейді ау дейді. Жақсы, сол стереотипті қалай бұзсақ болады деген, мен жастардың жаңағы өміріне қарап отырып, қарным ашады, сендер де қарындарың ашады шығар. Иә. Қарның да ашады, жаның да ашады. Қалай да оян қазақ деп бір жақтыр айтып кеткенде, қазіргі жастарды қалай оятуға тырысу керек, соның жолын іздеу керек. Жақсы екен жанар. Менің атым Жігер болады. Мен де Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде оқимын. Физика техникалық факультетінің техникалық физика мамандығы. Сүйіп түстің бе? Сүйіп түскенде сүйіп түсейін дегеніме түсе алмай қалып, бал жетпей қалып, сонымен амал жоқ, кішкене сабақтардың ұқсастығы көп болғандықтан техникалық мамандыққа түстім. Өйткені менде электроэнергетикаға түскім келген негізі. Сондықтан маған түсе алмай. Өзің болашақ өзің мамандығың деп санайсың ба, жоқ? Әке оқып шығу. Санайым деп түскен, бірақ түскеннен кейін уже ой өзгеріп кетті. Өйткені мұғалімдікке қарай ауысып кеттік па, сондай болды. Өйткені физика математика мектебінде оқығанмын ғой, осы Алматыда, Бұқар Жырау Байзаковадағы физика математика мектебін бітірдік. Физматты бітірдім, содан кейін бірінші курсқа түстік. Бірінші курсқа түскеннен кейін енді ұбт-дан онша таза болмайды екен, группаға көшірген сондайлар түсе бастады универге. И оларда физтехқа и мехматқа түскен кезде оларда проблема емтихандардан өте алмайды, есептерді шығара алмайды, білім деңгейі сондай қиын болды. Сосын бізге енді біздің есеп шығарып уже тапсырып, ал жоғары жинап жатқанымызды көрді. Содан кейін енді тамағыңды алып берейін, нан шығарып бер, тағы бір нәрсе істейін, енді көмектес есеп шығарып бер деді. Сосын басында сөйтіп жүрдім, содан кейін уже көп болып кетті да аналар. Сосын ойладым, болмайды мынаны, сосын уже нақты баға қояйық деп ше. Өзі Сапармен де сол арқылы танысқан, менің кластасымда бар олимпиадшық, ол да математикадан. Сөйтіп бастадық, сонымыз оларды мен тарта бастадым, мен өзі үлгермеймін. Сонда уже Аслан деген кластасым бар, ол да өте мықты республикалық математиканы шығарады. Сол бар, сөйтіп тағы оның группасы Абылай бар, соларға мен сөйлесіп аналармен, соларға клиент тауып беріп отырдым. Енді ортадан ұстап қалатын бар дегендей, сөйтіп өзім де үлгеремін, сөйтіп аналарға беремін, сөйтіп ары бері шауып енді. Ол енді жағынан дұрыс емес оларды, сен қанаттары кесіп жатсыңдар масылда қарай береді. Енді ол да бар шығар, бірақ енді олар андай басын ауыртқысы келмеді да, өйткені андай оларға андай дайын әкеп берсең шығарып бере салады, итеңгесін бересің, ол соғалар жақсы оған. Ал андай адамдармен барып сөйлесіп келісіп тауып келгенге ол онша. Сонымен қазір енді түскеннен кейін бітіріп шығу керек, бітіріп шығу керек. Енді қатты қағаз апарып беру керек. Военный кафедра бар, әскери кафедра, соны алып құны түкке татымайтын оқуды оқыта аласың. Иә, сондай негізі.
Бірақ енді одан кейін сүйіп шауып жүргеннен кейін сол бизнес бастау сөзінің видеоларды көріп қалдық. Сөйтіп ары бері шауып жүре берген болмайды екен, өз-өзің жұмысқа салып жүре берген болмайды. Сосын екінші курсқа өттік. Екінші курсқа өткен кезде жаздай дайындалып, сонымен екінші курсты Edison деген атпен 143, сосын 102, 147. Сол үш мектеппен келісіп, сол үш мектебінің кітапханасын маған орын берді үшеуінен. Оған да дәл солай, сол класстағыларды жіберіп, универдегі группаластар бар, жақсы білетін физика. Соларды жіберіп, сөйтіп бастадық. Сосын ақырында офис арендада қалдық. Сөйтіп кетіп баратқан кезде, ол кезде уже Аламанға әлі келген жоқпын мен. Аламанның жай видеоларын көріп, мен бір жыл күтті Аламанды көріп жүрдім, ғой, осы дұрыс па, дұрыс емес па. Бірақ видеоларын көріп, андай пайдалы заттарды алып ап жүрдім да, видеоларын көріп. Сөйтіп жүріп істедім, сонда менде андай офер деген, андай ешқандай жоқ та ондай жарнамадан. Құр барып директормен келісуді білемін, сосын оқушыларды әкеп, ана мұғалімдерді жіберіп, пробный өткізіп, әйтер, солай қоя беремін, басқа ештеңе білмеймін де. Сөйтіп Аламанға келдік, бірақ Аламанға мен 25-ші ағымда жазда келіп қалдым да. Жазда келдім, сосын жазда жүрдім, бірақ ол кезде оқушылар мектептерден уже орын жоқ, уже шығарып тастады, оқушылар жоқ. Сонымен Аламанда өзімде де ой пайда болды, ол жазда сезон емес, тағы бірдеңе деген сондай құр қазір білім жинап алайын, адам артынан пайдаланам ғой деген ойлармен келдім. Сөйтіп үшінші курсқа өттік, сонымен жаздан кейін. Үшінші курсқа өтіп, енді басында қайтадан бастап, мен бүткіл заттарды жүргізіп бастап едім. И онлайн физика дегенді кім Айнұр айтып қалды. Содан кейін сразу ойлана қалдым да, бүткіл конкуренттерді қарадық офлайндағы, сөйтсек болмайды екен. Сосын Қазақстанға реальный ма деп қарап едік, уже Россияда бәрінде болып кеткен екен. Енді біреу уже мына жаққа әкелу керек. Біреудің әкелінгенін күтпейік дедік та, сонымен осы бір жарым айда біраз сайт, видео материалдардың 7-8-9 күн сүрдік, 2.90-дарын сүрдік. Жоқ, сабақты енді бастаймыз. Осы жексенбі күні соңғы жарнама жіберіледі. Жақсы, істесем, енді университеттегі сабағыңа шығардай, Нұрсан Кемелұлы. Университеттегі сабақтар енді группадағылар өте нашар болғаннан ба, или білмеймін. Мен анда-санда барып бір тапсырып кетемін, сонымен сөйтіп жүріп тапсырып жүре беремін ғой. Төрт курс істеп отырмын. Осы жердегі екі айдан бері білімім мен андағы төрт жыл алған білімімнің салыстыруға салыстыруға иә, енді білімді уақытқа бөлесі. Дипломның ғана білімнің құны сен қанша табыс таба аласың соның көмегімен. Солай өлшенуге тиіс қой. Табыс таптым деген сөз, сен біреуге пайда келтіресің, біреуді оқытасың, біреуді емдейсің, біреудің тағы бір жұмысын жасап бересің деген сияқты. Қаншама мол көп пайда тигізсең, сонша мол табыс табасың. Сол ретте екеуі қалғандай деп ойлайсың. Құны енді нақты шығару үшін енді университеттің беретін білімін сол білімді алуға кеткен уақытқа бөлесесің, енді бір білімнің тығыздығы шығады ғой, енді білімнің тығыздығы шығып тұр. Ал енді Аламанға келіп екі айда қаншама мысалы 8 құрал үйренеміз деп айтты, келдік. Сонымен 8-ден асып кетті ғой, көп болып кетті. Тарих кәдімгідей кішкентай, өзімізді бір ондай үлкен адам сезінбей жүрдік негізінде бірінші курсқа түскен кезде. Сосын әртүрлі тарихты оқып, уже көп көзқарасты өте кеңейтіп жіберді да, біз физика математикада. Математика сондықтан екі айда шыққаннан кейін тапқан табысыңды екі айда бөлесің, түгелге бағасың. Сол кезде ол уже Аламандікі өте тығыз білім болып шығады. Оның үстіне ол тығыз білім ғана емес, өз бетіңмен білім алуды үйретеді да. Содан кейін андай университеттің сабағы болсын да, ол лекциясына бармай ақ өзің отырып уақыт болғанда оқып тастай салуға да, айтыр өз бетіңмен қимылдай беруге, айтыр біреудікін күтіп отырмай. Соған үйрендік сонымен. Барлығы сұрайтын сұрақ көп. Неге тастадың, неге оқи бермедің? Иә, алтынға емес, бірақ қызылға бітірдім. Барлығы қызыл аттестат. Алтынға өкінішке орай мектебім ұсынған жоқ еді, бірақ алтындар алмаса да өзім алып шықтым. Соны Аллаға шүкір жақсы балмен түсіп, КазГУ-ға химия және химиялық технология факультетінің органика мамандығына түскен болатын. Иә, үшінші курстың басында тастап кеткен. Басты себеп, негізі бізде мұғалімдер де айтады, көп жағдайда химия факультетінің өзі де бір кісі айтып қалған болатын маған, енді сендер түстіңдер ғой, осы оқуға білмедіңдер деген секілді, бірақ ертең сендерге бұл барынша шамалы жұмыс істегеннен кейін, лабораторияда жұмыс істегеннен кейін мұғалімдікке кеткендердің дұрыс деп айтқан болатын. Яғни өйткені лабораторияда сендер әйел адам қалай болғанда болашақ ана атанасыңдар, сендерге ол зиян болады, міндетті түрде ол химикат.
Я химия алсат. Ол қаншалықты жаңа зиянсыз химикаттар дегеннің өзінде де оның әсері болады. Өткен біз лабораториямен жұмыс жасаған кезде де оның басын айналады. Міндетті түрде барып сүт ішуің керек. Лабораториялық жұмыс жасағаннан кейін ол 4 сағаттық, 2 сағаттық, яғни 4 сағаттық 2 лапка, 8 сағат бойы лабораторияда жүретін біз өзіміз сабақта да. Мұғалімдікке енді білмеймін, енді мамам бұрыннан бері өзі мама мұғалім, және де кішкентай кезімнен мұғалім болып көрген, яғни үнемі көріп жүремін ғой, қиыншылығын, қағазын, документін. Әрине мұғалімдердің еңбегі, еңбегі азаннан кешке дейін, яғни ол кісілердің еңбегі өте керемет негізі, мұғалімдер мен дәрігерлердің еңбектері. Бірақ өкінішке орай олардың жалақысы, яғни беретін оның табатын табысы ол еңбекке татымайды деп ойлаймын. Сол себепті де өзім жеке кәсіпке қарай бейім бар шығар деп осы Аламанға қарай келген болатынмын. Аламанға мен нөлден келдім. Мен студент екінші курсты бітіріп келген кезде, нөлден бастап сала таңдаған кезде, қандай сала таңдаймыз деп, енді студент боламыз, не жасау керек, білім десек білім жоқ, ақшаны өзімізше жасап керек десек ол жақтан да білім жоқ дегенбіз. Сөйтіп қабілетіңе сүйен деген кезде сіздің де бір талқыңызға түсіп қалып, домбырамен бұрыннан бері өзім 5 жасымнан бері домбыра тартқан соң осы домбыра курсын ашқан болатынбыз. Сол кезде 2 айдың ішінде мен нөлден бастап 250 мыңға жеттім. Ал енді тастап кету оңай емес пе? Әрине оңай емес. Университеттегі құрбыларың, мұғалімдер, ата-анаң қалай қарады? Ата-анам әрине басында қарсы болады, бастапқыда, өйткені ол қабылдау оңай емес. Өзі ерке қыз, өзі оқып түскен қыз, екінің бірі қазгоға түсе алмайды деп бізде енді бәрі айтады, көп жағдайда бізде қазгоғықтар отыр ғой. Сосын енді екінің бірі түсіп жатқан жоққа неге тастайсың деп шамалы ренжіді. Одан кейін бірақ қабылдап, қазір барынша көмектесіп отырады ол жағынан. Ал мұғалімдерім әрине былай шыдасай, былай күтсе, шамалы справканы жасап көрейік та, бастапқыда өстіп жасап көрейік та, аздау келіпсең де әйтеуір тапсырып жүрсей деп айтқан болатын. Бірақ енді ол бастапқыда барып жүрдім мен өзім универге, сосын ол жақта универдегі мен осы жаққа қарап отырып уақытым, яғни бос кетіп жатқан, зая кетіп жатқан, яғни өзімнің мамандығым емес екенін түсініп, ол уақытты құртқанша одан да мына жақта жүргенім, басқа кәсіп жаққа қарай кеткенім, немесе басқа мамандыққа қарай кеткенім дұрыс деп ойладым. Негізі неше түрлі ой болды, енді қыз болған соң күйеуге тиіп кетті деп ойлады, артта неше түрлі әңгімелер кетті өкінішке орай. Бірақ онда ештеңке болған жоқ, әйтеуір бәрімен қоштасып қазір де араласып тұрамыз группаластарымызбен. Группаластарым жақсы, таныстарым химия факультетінен өте жақсы негізі студенттер, өйткені химияға түсу оңай емес негізі. Олар ойы олар негізі бастапқыда алдында да бір сөйлесіп қалған болатын, өкінбейсің ба деп айтты маған. Бір ғана сұрақтар болды, өкінбейсің ба деді. Жоқ, өкінбеймін деп едім. Сол кезде өздерінен бір сұраған кезде не үшін жүрсіңдер дегенде, өздері де сол онша мамандыққа қарай, яғни бұл мамандықпен болашағы жоқ екенін көріп отыр, бірақ диплом үшін ғана. Сол дипломды алсақ болды, ары қарай қандай құдіреті бар дипломның? Енді ол бір жерге кіретін билет болса да, бір болашаққа апаратын деген сияқты. Оның егер оны ешқандай қолданбаса, оның не сондай? Ол стереотип сондай қалыптасып қалған деп ойлаймын, өйткені бұрыннан бері сондай заңдылық, диплом алсаң болды, бұрында өзі сондай еді, диплом алған адам. Бір мөр соғылған, бір ішінде бір деңгей жазылған қағаз. Ол ешқандай саған артықшылық бермесе, ештеңке бермесе. Әрине сол қағаз көрсеткеннен кейін саған бір сен алған біліміңді сол ғой негізі, сен алған біліміңді дәлелдейтін. Бірақ енді оны ешқай жерге барып көрсетіп соны пайдалана алмасаң. Өйткені көріп отырғанымызда көптеген мамандықтар бөлек, олардың жұмыс жасайтын адамдар өзі мүлдем бөлек та. И сол кезде ойланып қаласың, осы сонда нешін бұл мамандықты оқыды екен деп.
Сол енді қазір жоспарланым қазір осы командада, осы 26-шы ағым оқығаннан бері бірден командаға алып, өзім Ұлпан да маған тренерсі болған, өте жақсы көрсетіп, одан кейін Ұлпан жасап жатқанда неге маған жасамызға, неге осындай дәрежелерге жетпеске, яғни командада олар да біз деген секілді адам ғой деп ойладым да. Сол арман сол кезде шабандоз болып жүрген кезде сол сахнаға шығу керек болатын, өзіме армандап, біз екі мақсат, екі кішігірім мақсат қой және үлкен мақсат қой деген кезде сол шабандоз болып жүргенде сол осы спикер болу деп қойғам. Қазір командадамыз, сала таңдау бойынша командада жұмыс жасап жатырмыз. Одан бөлек енді оқуды тастап кеттім деп, ол білімді де тастау емес қой, ол білімді ары қарай жетілдіріп жатыр. Ол мына жердегі қаншама самғау курсын оқыдық, бизнес бастаудың аламан курсын әлдеқайда әр екі ай сайын оқып тұрмыз. Одан бөлек Москваның әртүрлі, яғни ресейдің оқуларын оқып жатырық, яғни профориентация курсын, одан бөлек ізденістер көп, Павел Кочкиннің курстарын, яғни бір жаңа оқуды тастап кеттім деп мен білімді тастаған жоқ, білімді жалғастырып жатырмын. Иә, өйткені қарап тұрсаңыздар, көп жағдайда, енді барлық жағдай деп айтпаймын, бірақ көп жағдайда оқудың өзі 90 жылғы кітаптармен оқытады да бізді. Ол кітаптармен оқытқан білім қазір өкінішке орай 30 жыл, 20 жыл айырмашылық бар. Сол себепті де уже білімді де, кітаптарды да, берілген материалдарды жаңаландыру керек. Және де сол үшін біз шетелдің оқуларына барынша тырысып жатырмыз. Қазақстандағы ең-ең жақсы деген оқулардың кітаптарды сол, мысалы, Джо Диспензаның өзін қазір оқып, біршама көптеген ақпараттар алып отырық. Осы кезде ойланып, мысалы, бойдағы мінімді сансам, таутасымнан аз емес дейді. Өзімнің мінімдерімді қарап, оны да түзеп, бұрынғы қызғаншақты, ол қалай болғанда да әрбір адамда бар, қызғаншақты, көралмаушылық, немесе жасап жатсаң да еріншектік, жалқаулық деген секілді. Сонымен қазір осы кітаптар арқылы барынша тырысып, басқа жағымыздан жаңа көрініп жатырмыз. Бітіргенде мен 3-ші курс оқып жатқан, мен Қазақ ұлттық университеті Әл-Фараби атындағы механика математика факультетінің 3-ші курс студенті, МКМ мамандығы, математика және компьютерлік модельдеу деген мамандық. Сол мамандықта оқып жатқанмын. Өз күшіммен түстің ғой. Иә, физмат школаны бітіргем, қызылмен бітіргем физмат школаны. Олимпиада жоқ, Чимкенттегі қап барып, Қазақстан бойынша ондыққа кіретін мектеп, областной олимпиадаға барғам, тарих пәнінен барғам, математикадан да барғам, информатика пәнінен де барғам. В общем, жалпы содан кейін осы Қазақ ұлттық университетіне сол МКМ мамандығы жан жақты болғаннан кейін соған қызығып түстім. Ол жақта программисті де үйрететін болды и математика мамандығын үйрететін болды. Сондықтан да қызығып түстім, себебі өзім бір жақты болып жүрген ұнамайды, бір жерде отырып немесе бір жұмыс деген ұнамайды. Сөйтіп әке шешем айтқан кезде енді өзің біл деп сенетін ол кісілер маған. Сол мамандық таңдадым и соған түстім, өзім қалаған мамандығыма. Сабақтар болатты, өзім алатын білімдерді алдым. Ол жақта бізде механика математика факультетінде, бірақ бізде бір несі математика несін жақсы үйретеді, пәнін жақсы үйретеді, математика жоғары несін. Бірақ бір несі ол адам өмір сүру керек қой, ақша керек, не керек. Енді ақша керек болған жағдайда ол ақшаға айналмайды да бәрі, ол білімші біздің Қазақстанда болып жатқан нәрсе. Себебі мысалы мұғалім болады, мысалы бізде математика жақсы өреді, неше түрлі мықты мамандар шығады, бірақ мұғалім болады, ары кетсе 100 мың, 150 мың ары кетсе сонша табады, мұғалімдердің өзі сонша табады. Студенттердің ең ана республикалық олимпиада бағана Аслан деген жігіттердің өзі, Абылай деген жігіттер 150 мың теңгеге енді кейде кейде алып қалады айына. Мұғалім болады, программист болады. И то біздің мехматта программист жаңағы тек қана жолдарын көрсетеді, ол жерде программист болып та шығуға болады, бірақ ол да не коробкаға түсіп қаласың. 300 мың теңге ары кетсе, в общем, ең үлкендердің сөйлесеміз ғой, ары кетсе 300 мың теңге табады, одан кейін бағана компьютерлік модельдеу, мультфильм жасайтындар, олар да ары кетсе 400 мың теңге табады айына. Ол и то 5 жыл, 6 жыл карьера қуып барып, соған нәтиже жетеді. Абылай дәл қазір бастап кейін универ бітіре салып өмір сүретін болса 60 мың теңгеден бастайды барлығы. Сонымен сен де тастап кетіп жүрмей ма? Иә. Үлкен стресс болған шығар атаңда? Бірінші ата анам келісіп, әрине достарым қуасың ба деген сияқты әңгіме айтты. Ата анам бірден қарсы шықты.
сен қуасын ба деп, әкем де әңгіме айтты, шешем де әңгіме айтты. Осындай-осындай не үшін тастайсың, ертең балашағың қайтпағасын, ойларым бәрі балашағың қайтпағуда. Бірақ аламанда не қалай бітіргенімді көрді, бірақ қалай істеп көтерілген көрді көзбен. Бірақ мен қайттан бағанаға айына 60 мың теңге табатын адам көзімен де көріп тұр. Өзін көрсеттім, мына жігіт мен 60 мың теңге табады, мен сөйлестірейін. Универ бітірді, 4 жыл қазгуд бітірген жігіт, осынша 60 мың теңге табады, сөйлесіңіз дедім. Мен білемін деп, бірақ сонда да қайтып айналып кеп, оқуын бітір деп не алады да маған. Мен не істеймін ол, мен уже алатын білім бәрін алдым да ол қазгуден. Енді рахмет енді берген білімдеріне, бірақ уже маған ары қарай қайталау да уже. Енді бұл жерде мынандай түсінік қалыптасуы мүмкін. Мына жастардың бәрін ахметбек ағаларын жинап алып, табыс, ақша деген нәрсені жүрегіне сіңіріп жатқан шығар, бәрі айтады, қанша табыс табасың, қанша табыс табасың деген әңгіме шығып жатыр ғой. Бір жағынан енді кез келген адам өмір сүру керек. Өмір сүру үшін шуақ тамақ ішу керек, киім кию керексің, ауырсаң емделу керексің, ата анаңа көмектесу керексің, үйренсең балаңды бағу керексің. Ол енді аксиома, да? Сондықтан екінші жағынан қаншама енді жастар оқып алып білім алғаннан кейін қоғамға қызмет етіп бір пайдасын келтіру керек. Ал неғұрлым көбірек пайда келтірсең, соғұрлым көбірек табыс табасың. Яғни сен университет бітіргеннен кейін халыққа көп пайда келтіре алмайтыныңды ұғып Аламанда көбін изделем айналыстық, ворота, арка, навес сондай жұмыстарымыз істейміз. Аламанда 1 миллион 400 мың аяқтадық, інім екеуміз істедік, жалпы жақсы болдық. Көптен қателіктер жоқ, бірақ сол жақсы нәтиже жеттік, қарыздар болды, қарыздарында құтылдық сол кезде. Бір үлкен өмірде өзгеріс болды, бұйырды тек қана ақша емес, жалпы адам. Негізі адам қандай болу керек, соны түсіне бастады. Біз тек қана тіршілік бүк өткен екенбіз, ақша жолы, бағанағыдай адамдарға жан ашу, біреуге бір көмектесу деген нәрсені, ешқашан қазақ деген нәрсені ұмытып бара жатыр екенбіз жалпы. Бірақ айтамыз біреу патриот болып, ей, бір бәле Қытай бүйтіп жатыр, жерлерін кіріп жатыр десе, өзімізше патриот болып шығамыз, бірақ ішкі дүниемізге кіріп көрсек, біз ондай емес екенбіз да, сырт жағынан өзімізше понтовать етіп жүретін екенбіз. Бірақ түпкі немізге кіретін болсақ, біз істемей жүрегімізді, бірақ осы жаққа келіп біз үйрендік те, осы қалай адам болу керек, қалай халқыңа қызмет ету керек, ата-анаңа не істеу керек. Вот ол ата-анаға қарсы шық деген әңгіме айтқан жоқ қой бұйырды. Вот мысалы бұйырды ата-анаңды да сыйлауды үйретті, қандай оларға жақсы сөз айт деді, дұрыс тамақтануды да үйретті. Жалпы иә, бізде түсінік болды, просто біз әшейін жүрегімізді ештеңе бітірмейді, бірақ басқа көп нәрсе бітірген сияқты болып ата анамызға міндетсіне дегенбіз, бірақ бітірген ештеңеміз жоқ та, біздің өзімізше болып жүрміз. Біз бұйырғы жалпы адам қандай болу керек, еліне қызмет ету керек, басқа адамдар сияқты кәдімгі өмірге келеді, оқу бітіреді, үйленеді, бала шағасы болады, өледі сонымен. Болды күйбен тіршілік. Бұйырды мысалы артың із қалдыру, бала шағаң, болашақ ұрпақ, қазақ елі деген сияқты. Вот сол нәрсеге қандай болашаққа қойған мақсаттарың болса? Мен осы жерге келген кезде мысалы Ахмет бағын мысалы қат ағай өзіңізден мысалы адам бол не алдым да, вот Бауыржан ағай маған миссияң қандай, сол бойынша жұмыс істе деді. Сонымен мен ойладым, қандай миссиям бар. Өзім түпкі бала кезден бір арман мақсаттарым бар еді. Вот жақсылықтар мекенін ашу, утопия деген сияқты. Вот нереальный болып айтылған нәрсе, бірақ мен істеуге болатын деген сияқты. Вот аға кім Бауыржанға айтты, сол нәрсемен жүру керек деген өзің миссияңмен. И соңында бір екі шақтар жасадық, сол жақсылықтар мекенін ашу деген сияқты. Қазір бір приложение жасап жатыр. Сол егер болып кетсе, құдай қаласа. Табыс табу жағына, бизнес жағына қандай? Бізде табыс табу жағына осы көбіне изделем айналысамыз. Россияның компаниялары, әсіресе Дагестанның, Кавказ елдерінің компаниялары уже Қазақстан кіріп жатыр бізге. Вот соларды кіргізбей, өзіміздің елде, өзіміздің ақшамыз өзімізде қалсын деген мақсатта бүкіл Қазақстан өндірісін дамыту. Металлоконструкция жағынан. Ковын изделия жағынан, темірден жасалатын бұйымдар. И бана здание салу. Вот өндіріс құрылыс жағынан өзімдік бір үлес қосу. И жастарды бана өзім сияқты жастарды сол білімге неге жетелеу. Менің айналамдағы достарым продвинутыйларшы, бірақ
кітапханадан шықпайды, өте көп оқиды, бірақ 80-90 жылғы білімдерді алып жатыр да. Ал олар қазір осы жаңа заманның біліміне дәл солай кірсе, табыстары да болатын еді, өмірлері де жақсы болатын еді. Соңғы бір-бір ауыз сөз айтсаңдар, өздеріңді көріп отырған, мына құрбыларыңа, замандастарыңа не айтар едіңдер, қандай ақыл кеңес айтар едіңдер? Мен айтар едім, бұл өмірде қайтып келмейтін ең бағалы нәрсе ол уақыт. Сондықтан уақыттарыңызды бағалай біліңіздер және оны дұрыс жаққа сарптаңыздар. Бизнесін жасайтын тек қана рух. Айналымдағы продвинутый достарымен араласамын. Олар барлық білімін кітапханадағы 80-90 жылғы білімдерді алуға жұмсап жатырды. Ал қазіргі заманның білімдеріне соны салса, Қазақстанда маркетинг бойынша да, менеджмент бойынша да басып кететін еді басқа мемлекеттерден. Менің айтпағым енді кімде болмасын кәсіп бастаудан қорқады ғой. Дәл солай қорқатын өзім қатарластарыма айтарым, еш нәрседен қорқудың қажеті жоқ. Біреулер айтады, мысалға там, бір нәрсемен рисковать ету мүмкін деп. А на самом деле бізде рисковать ететін еш нәрсе болған жоқ. Мы на самом дне дейді ғой, ниже некуда уже. Ең түбінде жатқандықтан, да, терять нечего. Бір нәрсе бастап істеу керек. Істеген адамға айтар бір нәрсе табылады. Ең өкінішісі жаңа біз 22 адам бітірдік группамызда. 22-мізде ол мамандықпен жұмыс жасаған жоқпыз, әр қайсымыз әр жақта, бірақ менімен бірде бітірген жаңа қызыл дипломға алған менің группаластарым бірі официант болып жүр, бірі кондуктор болып жүр, әркімде әртүрлі. Енді мен елестете алмаймын олардың болашағын, шынымен қиын. Біздің Қазақстанға 18 жасар, 17 жасар ең жас деген балалар біздің Ресейден, Украинадан келіп бізге Қазақстанда кәсіп жасап жатыр олар. Біздің кәсібі бар адамдардың кәсібін жүргізіп жатыр. Маған ең бірінші жаныма бататын сол, олар біздің нарықта кеп жасап жатырса, бізге неге соны жасамасқа? Сондықтан ешқандай қорқыныш жоқ, заманауи білімді пайдаланып, осы барынша елге, өзіңе бірінші пайда келтіру. Мен өзім қатарластарыма айтатыным, уақытты бағалау керек. Таңертең ерте тұрып, ерте жатып, өздеріне беріліп жатқан өмірдің жан-жағынан келіп жатқан мүмкіндіктерді пайдалана білу керек. Біздің, сіз айтқандай, біздің Қазақстанның нарығы өте бос, сол нарыққа өзіміздің брендті, қазақстандық, отандық брендтерді алып шығып, соны шетелге де алып шығып, бренд қылуға болады. Кез келген саланың номер бірінші болуына талпыну керек. Мен айтарым қатарластарым, универдің бос уақытты бағанағы PlayStation, бағанағы Counter Strike, Dota универмістен өздеріңе керек біліммен айналсындар. Алдын сендер қанша айттың, мен өздерің оянбандыр, бірақ мен істеулерің керек деп ойлаймын. Ойланатын уақыт келді, болатын бала 15-інде баспын дейді, болмайтын бала 25-інде жаспын дейді деп. Сол себепті бас болатын жасқа жеттіңдер. Барлығымыз енді осы елде тұрып жатқаннан кейін көтерейік барлығымыз. Ол керек нәрсемен, өзіңе керек біліммен айналсайық. Бағанағыдай түкке жарамды емес біліммен емес. Солай. Мен өзімнің қатарластарыма, студенттерге айтарым, общежитияда жатып, түскі 11-ге, 12-ге дейін олар ұйықтайды негізі көп жағдайда. Тек қана бір белгілі бір мод деген секілді бір жұлдыздардың, әншілердің концертіне барғандарына риза, KFC жегендеріне риза айтыр. Оларда мындай вторник күні жаңа студенческий не болады, Есентайда басқа да кино көретін. Сол жерге 800 теңге, 900 теңге билет алып, сол жерде кино көріп қайтқанына, одан кейін KFC жегеніне және де барынша ұйықтап, барынша түскі 11-ге де 12-ге дейін ұйықтаса болғаны, ол жерде сабақ алғы өзімізде де болғаны, ол барлықта да болады. Ол студент бастапқы қанша оқып келсең де, ол жерде аудитория, яғни өзіңнің ортаң өзгертеді да адамды. Сол сол ортаға қанша өзгертсе де, өздерің талпынып ол жерден шығу керек. Уже ұйықтап, уже яғни қазақ қанша жылдан бері ұйықтап жатыр. Уже біз өзгертпесек, біз оянбасақ басқа ешкім оянбайды. Қазақстанның жағдайын бізден басқа ешкім ойламайды, өйткені біз болашақпыз. Сол себепті де түскі 11-ге де 12-ге дейін общежитияда ұйықтай бермей, бостан-бос жаңа киноға барып, бостан-бос тамақ жегеніне риза болғанша, одан да еңбекпен айналысу керек, жалқаулықты жою керек, барынша өзінің дамытуына үлес қосу керек, өйткені ол өзінің өмірі. Ал енді мен жастарға универ таста, тастама, енді компьютер ойна, ойнама деп ондай ештеңе айтпаймын, өйткені біз жер бетіндегі енді ең алғаш пайда болған адамдар емеспіз. Бүткіл адамдардың алгоритмі көрсетіліп қойылған уже. Кім не істеп жүрсің, қайда бара жатқаның анық көрініп тұр. Яғни көз алдында бір ай, екі айды ойлап қана тірлік етпей, болашақта қайда бара жатқаныңды қарап, соған сәйкес таңдау жасау керек деп ойлаймын. Ал енді университеттің или әртүрлі тренингтердің білімдерін алмай тұрып, оған керек емес деп ештеңе айтуға болмайды деп ойламаймын. Білімді алмай тұрып, бірінші
оны керек емес деп айтуға болмайды деп ойлаймын. Өйткені білімді алғаннан кейін ғана барып, оны қайда қолдануға болатындығын оны сол кезде ғана түсінеміз. Ал енді университеттің әртүрлі басқа жақтардың білімдерін, енді оны білімді алып алған соң да емес, әртүрлі оны бітіргеннен кейін адамдар қайда барып жатыр, шетелге кетсе шетелге кетті, ол қайтадан келді ма, келмеді ма, нәтижесі қандай. Соларға қарап, бәріне шешім қабылдауды ақылмен шешкен зат дұрыс. Айтқым келетін бір нәрсе, адам жасағанда адам жасайды, яғни диванда жатып алып, там, жетістікке жеткен адамдардың есігінен сығалап, оларды қызығып, уақыттарыңызды өткізгендеріңізше, сіз олар жасаған нәрсені сіздер де жасай аласыздар. Қазақтың жастары жасай алады, олар басқалар жасап жатқанды. Тек іс-әрекетке көшу керек, жалқаулықты жеңу керек. Бар болғаны сол нәрсе. На соңғы уақыттарда жаңа мысалы әртүрлі ортада жүресің. Бәрін қоятын сұрағы бір сұрақта, мысалы, маған физика не үшін керек, маған математика не үшін керек деген. Шыны керек, осы жерге ары келген кезде жаңа мысалы статистическая механика деген өттік. Яғни, бұл айтқан кезде статистика. Соның бәрі, мысалы, шығарған есептерін, шығарған формуларын, ол, на, кәсіппен айналысып жатсыма, оның ішіне бәрі келеді. Жаңағыдай, мысалы, әртүрлі, белгілі бір орта, өздері онша қатты түсінбейді. Сондықтан ойлайды, оқу керек жоқ, әйтеуір оқып бітірсем болды дегендей секілді. Бірақ та қазіргі кезде де, мысалы, сұрайтыны тек қана адамдардың ол тәжірибе. Кеше де бір ағамыздың цитатасын оқып қалдым. Мысалы, бүкіл Қазақстан бойынша 93 IT универ бар дейді, а по факту мен тек қана соның үшеуін ғана бітірген адамдармен ғана жұмыс жасаймын дейді. Яғни дәл қазір ол диплом, яғни беріле береді дейді, бәріне ол диплом уже бағаланбайды дейді. Қазір ең бағаланатын ол адам тәжірибесі. Яғни студенттің уақыты ол негізінде бос уақыт өте көп. Мысалы, мен өзімде әртүрлі нәрсемен айналысқанмен, менде де күніне 1-2 сағат бос уақыт қалып қалады. Соның өзінде, басқалардың өзінде, мысалы, тек қана әшейін сабақпен оқып жүрсе де, жаңа пайдаланып өзін білімдерін істесе, мысалы, математикасын күшті оқыса, оның статистикадан мықты болатын болса, онда алып жаңағы бәрін жүйелеп бір бизнес ашсын, кішкентайда болсын, бірақ соның бәрін кейін результатын, мысалы, 100% біліп тұрады да. Яғни мынандай жасасам, онда менің результатым мынандай болады деген секілді. Мен қорытынды айтатыным, жастарға жоғары білімді алу керек, білім керек әрине. Бірақ жоғары білім алған кезде адам 100% осы алып жатқан білімін бар жан тәнімен оқып, сол мамандықпен жұмыс істеймін десе, сол білімді алу керек. Егер ол мамандық әшейін ғана оқып жатса, ол сені уақытыңды өлтіріп жатқан. Ал екінші айтатыным, керек білімді алып жатқан күннің өзінде де міндетті түрде бос уақыт болады. Сол бос уақытында тәжірибе жинап, өзіңді өзің қамтамасыз етуге әбден болады. Жап-жас балалар 200 мың теңге алды, 1 миллион 200 мың теңгеге дейін айына тауып жүр. Ол сенің қолыңнан деген. Кім боласың, қандай өмір сүресің, ол өзіңнің үлесің деген Мұқағали Мақатай. Жақсылық көрсем өзімнен, жамандық көрсем өзімнен деген Сұлтан Махмұт Торайғыр. Абай атамыз айтады, өзіңе сен өзіңді алып шығар, ақылың мен қайратың екі жақтап дейді. Ақыл деген білім, қайрат деген адамның рухы. Біліміміз жоғары, рухымыз мықты болсын, алаштың ішін ертең жалғастыратын сендерсіңдер. Қосылыңдар бірлерің, қатарларыңа бірлерің, соңмен білгендеріңмен елмен жұртпен бөлісе жүріңдер.